армысыздар агросектор бағдарламасының кезекті шығарылымында біз сіздерге ауыл шаруашылық саласының дамуындағы атқарылып жатқан түрлі шаралар мен мемлекеттік бағдарламалар жайында ауыл жұмысшылары мен егістіктің науқаны турасында сөз қозғайтын боламыз. Сондай ақ агростатистика мәліметтері мен отандық өнімдер де назардан тыс қалмайды. Солтүстік қазақстандық бақташылар көкөніс көлемін артыруда. Әлиевтер отбасының қызанақ және қияр өсірілетін 5 жылыжайы бар. Бірнеше ай бұрын олар көшеттерді отырғызған болатын. Ал енді алдағы апталардың бірінде алғашқы өнімдерін алмақ. Бұл маусымда фермерлер 20 мың тоннадан аса көкөніс алуды көздеп отыр. Алиевтер отбасы қызанақ және қияр өсіру шаруасын осыдан 8 жыл бұрын бастады. Бүгінгі күні олардың 5 ірі жылыжайы бар. Суды үнемдеу үшін тіпті тамшылап суландыру жүйесінде орнатқан екен. Барлығы міндетті түрде қолмен жасалады. Суға арналған бөшкеміз де бар. Бөшкедегі су әрбір көкөністі тамырына дейін тамшылайды. 5 жылыжайға күнделікті 2 тонна су кетеді. 2 тонна су толығымен жеткілікті. 2 тонна воды хватает им, вот так достаточно. Кәсіпорын басшысының айтуынша, тауарға деген сұраныс жоғары, себебі өнім отандық әрі экологиялық тұрғыда таза. Спрос, наоборот, у нас, как говорится, нехватка еще. Біздегі сұраныс өте мықты. Қызанақ та, қияр да тез сатылады. Еккен өнімдеріміздің барлығына сұраныс бар. Тағы да басқа нәрселерді еккіміз келеді. Тек суға қатысты қиындықтар бар. Больше что-нибудь делать? Ну, пока есть то, что с водой проблема. Алиевтер сонымен қатар қызғалдақ өсірумен де айналысып, Петропавл қаласын көгалдандырады. Жергілікті билік алдағы уақытта су мәселесін шешетіндерін айтты. Ал кәсіпкерлік болса, келешекте көрші облыс нарықтарына да жол тартпақ. Көктемдегі қысқы қардың еруі тек көлік жолына ғана емес, сондай-ақ ауыл шаруашылығына да кедергісін тигізуі мүмкін. Соңғы айда суға қатысты туындаған қиындықтар осы сөзімізге дәлел. Ауылдықтарды әбігерге салған табиғат құбылысы көптеген егістіктерге зиян келтірді. Ал өнімдерді кептіру жұмыстары қазақстандық құбырлармен жабдықталған арнайы құрылғылардың көмегімен жүзеге асырылуда. Аталмыш құбырларды отандық Бекенпласт және Қазпласт компаниялары шығарады. Қарағандылық құбыр шығару зауытында 50 адам жұмыс істейді. Алдағы уақытта тағы жергілікті 30 тұрғын жұмыспен қамтылмақ. Дәл қазіргі таңда біз полипропиленнен жасалынатын гофрирлі құбырлар өндірісінің жүйесімен айналысудамыз. Мұндай жүйе Қазақстан бойынша бізде ғана бар. Біздің қазіргі құбырлар артық суды шығаруға арналған. Ендігі кезекте керісінше сумен толығып тұратын құбырларды шығарғымыз келеді. Бас директордың сөзіне сенсек, кәсіпорын өндіріс жұмыстарына тек сапалы отандық шикізатты пайдаланады. Ну, процент нашего содержания. Біздің өнімдеріміздің пайыздық құрамында 70-85% қазақстандық шикізат бар. Ну, казахстанского содержания. Қарағанды облысындағы зауыттан шығарылатын құбырлар тек топырақ жұмыстарына ғана емес, сонымен қатар тұрмыстық шаруашылық жүйесінде де қолданысқа ие. Полипропиленнен жасалынатын гофрирлі құбырлар өндірісінің жүйесі әлемде үшеу ғана. Олар Италия, Араб Әмірлігі және біздің Қазақстан. Жылы Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан агроөндіріс кешендерінің субъектілеріне қосымша 20 миллиард теңге бөлінбек. Оның 7 миллиард теңгесі қаржылық сауықтандыру бағдарламасы аясындағы резингтік міндеттемелер мен несиенің төлемдік пайызына бағытталмақ. Ұлттық қордың қаражаты 188 миллиард теңгені құрайтын агроөнеркәсіп кешені субъектісінің міндеттемелерін созуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, несие жөніндегі сыйақы мөлшерін төлеу шараларына 1,5 миллиард теңге қарастырылған. Яғни бұл шаруа 2015 жылы қосымша 60 миллиард теңгені құрайтын жеке меншік инвестицияларды тартуға мүмкіндік береді. Еліміздің аграрлық секторы миллиондаған қазақстандықтардың өмірінде өзіндік орын алады. Ауыл шаруашылық өндірісінің жоғарғы деңгейі республика халқының әлеуметтік әл-ауқатын арттыратыны хақ. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы 24 кезет арнасында қайта жүздескенше.